Бұдан 9 күн бұрын Токиодан Цюрихқа бет алған жолаушылар ұшағы Астана әуежайына шұғыл қонған еді. Экипаж жапондық жолаушының бірі инсульт алғандықтан осындай шешім қабылдаған. Ұшақ тіпті жедел қонғандықтан қону алаңнан шығып та кеткен еді. Осыған байланысты Астана әуежайында барлық рейстің ұшып қонуы 2 сағатқа шегерілген болатын. Ал инсульт алған жапондық жолаушы нөмір 2-ші қалалық көпбейінді ауруханаға жансақтау бөліміне жеткізілген. Денсаулық сақтау басқармасы жағдайы ауыр деп бағаланған жапондықтың қазіргі халі қалай? Оны Астана қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз хатшысынан білейік. Айжан Ақай қазір бізбен тікелей байланыста. Айжан ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сапары кезінде жүрегі қысылған Жапония азаматы туралы қысқаша ақпар бере кетсеңіз. Қазіргі жағдайы қалай? Қазіргі жағдайын соқтайтын болсақ, бұл кісі қазіргі таңда дәрігерлердің бақылауында аурухананың инсульт орталығының бөлімшесінде ем қабылдауда, яғни жан сақтау бөлімінен осы өткен аптада палатаға ауыстырылған болатын. Қазіргі жағдай тұрақты деп бағаланды. Ал науқасты тек өзіміздің дәрігерлер қарады ма, әлде сырттан тағы да дәрігерлер келді ме? Өзіміздің сол жаңағы нөмір 2-ші қалалық көпбейінді аурухананың білікті мамандары қарады. Жақсы, түсінікті. Рахмет ақпаратыңызға. Біз жалғастырамыз.